Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тұжырым бағдарламасы. Бүгінгі талқыға салар мәселеміз кәмелетке толмаған қыздардың құқығын қорғау мәселесі. Ал енді студия қонақтарымен таныстыра кетсем, тең құқық және тең мүмкіндік институты қоғамдық қорының президенті Меруерт Өскенбаева ханым мен әлеуметтанушы Дидар Төлеуғазы мырзалар келіп отыр. Енді жақында ғана осы қыздар құқығын қорғау мәселесі жөнінде коалиция құру жөнінде бір үлкен бір республикалық кеңес өтті. Енді дәл осы мысалы жалпы феминистік ұйымдар көп мысалы елімізде. Осы соңғы 20 жылдың ішінде құрылған, ашылған феминистік ұйымдар көп. Әйелдердің құқығын қорғайтын түрлі жағы. Ал енді дәл осы қыздардың құқығын қорғау деген мәселеге не үшін келдік? Соны айта кетсеңіз. Өте дұрыс айтып жатырсыз. Негізі әйелдер немесе феминистік ұйымдар өте көп Қазақстан елінде, бірақ өзіміз осы бірнеше әйелдер ұйымы қосылып, феминистік ұйымдар қосылып, осындай коалиция құрдық. Негізі коалицияға 10 шақты ұйымдар кірді, оның ішінде Тәжікстаннан, Қырғызстанда да ұйымдарымыз бар. Негізгі мақсатымыз осы бәріміз бірлесіп, мынандай бір мәселені қолға алайық деп жатырмыз. Қыздардың құқығын қорғау. Өткені әрине осы біздің елімізде гендерлік саясат өте дамыған. 20 жыл бойы бізде комиссиямыз да бар, ұлттық президенттің қасындағы біраз жұмыстар істеліп жатыр, шаралар да қолданып жатыр. Стратегиямыз да бар гендерлік теңдікке жету деген. Заңдарымызда екі заңымыз шыққан гендерлік 2009 жылдарда. Оған қарамастан қыздардың құқығы былайша айтқанда дұрыс шешілмейтін сияқты. Өткені біз оған мынандай бірнеше зерттеу өткіздік, әрқайсымыз бөлекте қосылып та былайша айтқанда. Сонда біраз мәселелердің беті ашылды. Ол мысалы суицид қыздарымыздың арасында көбейіп бара жатыр. Ерте үйлену мысалы, қазір қыздарымыз да ұлдарымыз да ерте жыныстық қарым-қатынасқа түсіп жатыр екен. Соған байланысты біраз мәлімет іздеп таптық та зерттеп, соған қарай енді қыздарымыздың жағдайын сүйейік, қолға алайық деген мақсатпен осындай коалиция құрдық. Дидар мырза, мысалы сіз қоғамдық пікірді зерттеу орталығының мүшесісіз. Енді осы мәселе дәл осында бір коалиция құруды қажет етеді, елімізде ушығып тұр деп айта аласыз ба? Сіз қалай ойлайсыз? Негізі қазіргі кезде Қазақстанда гендерлік мәселе аса қатты ушығып тұрған мәселелердің қатарына жатпайды. Егер де біз оны салыстырмалы түрде алатын болсақ, мысалы басқа мемлекеттердегі басқа қоғамдармен Қазақстан қоғамын салыстырмалы түрде алатын болсақ, жалпы статистикалық көрсеткіштер қазіргі кездерде бәрін қарайтын болсақ, бізде сондай айтуға болмайды. Гендерлік мәселе сондай қатты бір ушығып тұр, сондай бір қиын мәселе болып тұрған болып тұр қоғамда деп. Бірақ та мәселелер бар, барлық қоғамдар сияқты біздің қоғамда да гендерлік мәселе, әйелдердің мәселесі, ерлердің мәселесі қоғамда орын алып жатыр. Енді мысалы қыздардың мәселесі арасында көп бір өзекті жағдайға жеткен деп ойлайсыз ба? Осы дәл осында қарап әлде бір мысалы кезекті бір грант алып үйреніп қалған адамдар осы грант алу үшін жалпы түрлі шетелдік қорлардан сөйтіп алу үшін деген сияқты бір пікірлер бар да мысалы. Ол бір ұйым көп нәрсе шеше қоймайды деген бір сондай пікір бар. Ол жағына келіп тоқталатын болсақ, жалпы Қазақстанда жастар мәселесі бар өзекті. Соның ішінде қыздар мәселесіне келетін болсақ, қоғамда орын алады қыздар мәселесі. Бірақ та ол мәселені шешу үшін оны коалиция құрып, үлкен бір ұйым құрып, ол менің ойымша кішкене сәл артықтау болып тұр себебі. Сіз айтқаныңыз жаңағы айтты дұрыс, оған фондтар бар халықаралық үлкен фондтар бар. Мысалы бізде негізі қыздардың құқығы аяқ асты болып жатыр деп айта аламыз ба? Мысалы қыздарды жоқ, олай айта алмаймыз. Бізде заң жүзінде де мемлекеттік стратегия да бар жаңа айтып жатқан, барлығында жаңағы қыздар ұлдар барлығы тең құқық берілген. Бізде қоғамның мүмкіндіктері барлығы тең, қыздардың да басқалардың ұлдарында ешқандай дискриминация бізде өзекті орын алып отырған жоқ деп айтуға болады. Жалпы енді дәл асығыстау болды ма деп ойлайсыз ғой. Ал жалпы осы қазір мысалы қыздардың ерте жастан кәмелетке толмай жыныстық қарым қатынасқа түсу көбейіп кетті дейді. Қандай бір статистикалар келтіре аласыз? Жалпы осы біздің елімізде 13 жасынан бастап кейбір қыздар, кәмелетке толмаған қыздар дейміз ғой, жыныстық қатынасқа қарым қатынасқа түседі екен. Оған көбінесе ол бұрын болмап еді? Бұрын ондай болмаған дейді. Бұрын бірен саран болды. Бірер саран болған, ал қазір сондай қатты тарады деп айтып жатыр. Қандай бір деректер келтіре аласыз? Мынандай бір деректі келтіруге болады. Мысалы
20 мың қыздарымыз екіқабат болып қалады екен. Кәмелетке толмаған қыздарымыз. 16-17 жасында. Я 13 жастан бастап ақ тіпті деп айтайық. 13, 15, 14, 16 жасында жастағы қыздарымыз. Сол алына 15 пен 19 аралығында алған қыздарымыз екіқабат болған кезде 62% аборт жасайды екен. Ол аборттарымыз білеміз келесіде бала көтермеуіне себеп болуы мүмкін. Сондықтан да кейін үйленіп, енді ана болам деген кезде сондай бір мәселелер туады. Ол демографиялық саясатқа қарама-қайшы кеп тұр ғой. Енді сол кәмелетке толмағандар, енді босанғандардың өзі де бір отбасылы болып кетіп жатқандар да бірен-саран барлығы сол отбасылы болған ерте үйленген қыздарымыз ол бөлек мәселе екен. Соны қараңызшы, жылда елімізде 100 мың осы жас өспірімдер үйленеді екен қыздарымыз. Соның арасында 50% жаңағыдай қайтадан аборт жасайды екен. Ал қол алғанда енді мысалы оны қалай болып, мысалы жаңағы жүкті болып қалмау үшін оқып үйретесіздер? Негізі былай ғой. Сонда бір сабақтар енгізу керек дейсіз ғой, пәндерге бір дәрістер енгізу керек. Былай, қалайша енді шешуге болады енді мысалы? Дұрыс, сұрағыңыз өте дұрыс орынды. Негізі қосымша сабақ кіргізуге болмайды қазір, өйткені сабақтар былай деп оқушыларымыз өте көп оқиды екен кешке. Дегенмен қалай алдын ала болады? Алдын ала болғанда ақпаратты таратуға болады. Құлақтарында дұрыс жеткізіп, былайша айтқанда жасөспірімдер түсінетіндей өз тілмен айтып, ол бір жолымыз дейміз. Екіншіден ата-аналарымыз бар ғой. Мен де осында жұмысты, көбінесе аталармен жұмысты өрек өткені, былайша айтқанда заңды түрде ата-аналар жауапкершілік бар ғой. Көбінесе мектепке жауапкершілік даудар бастағыз келеді, бірақ негізі ата-аналардың жауапкершілігінде. Жалпы қалай өлесі осы жалпы аборт мәселесі, оны алдын алу, осы бір оқыту керек деп атыр. Енді былай қарағанда ол бір батыстың құндылықтары. Батыстың құндылықтарына бұл бір оңай келеді ол қабылдауға. А жалпы біз сонда бір әрекет жасасақ, соның бір нәтижесі болады деп ойлайсыз ба? Иә, егер де мысалға батыс біздің енді өзіміздің қанша деген ұлттық ерекшелігіміз бар ғой, мысалы бізде қанша зайырлы, өркениетті, нарықтық экономикада өмір сүргенмен, бізде бір заңмен өмір сүргенмін, нарықтың заңымен, бірақ енді біздің ұлттық ерекшелігіміз бар емес па? Солай ғой. Енді бұл арада бұл орын артқан бұл проблемалар жаңағы оларға көптеген факторлар әсер етеді. Факторлар тізімін айтса болады, көптеген факторлар. Солардың бірі жаңағы батысқа еліктеушілік, батыстық жаңағы сот мәдениеттерге еліктеу, батыстың жаңағы мәдениетінен бізге ақпараттық кеңістікке жастардың санасын улауы, оның бәрін айтса болады. Оның бәрін шешудің бір жолы, бір әдісі ол ұлттық идеяны күшейту керек, ұлттық идеяны тарату керек. Жастарға жаңағы ұлттық тәрбиені насихаттау керек көбірек. Сол бір жолы бұл мәселені шешудің. Сонымен қатар тағы бір жолы ол заңдар енгізу өзіңіз. Жоқ, мысалы анау қалай жүкті болып қалмау, оның алдын алудан гөрі басқа ұлттық құндылықтарды дәріптеуіміз керек дейсіз ғой. Сондай сабақтарды, пәндерді, сондай саясатты кеңірек бөліп тұруымыз керек. Ұлттық идеяны көбірек насихаттау керек біз. Ұлттық дәстүрлеріміздің біздің кезінен бастап келе жатқан тарихтан. Соны жастарға көбірек насихаттау керекпіз. Дәстүрді, әдет ғұрыпты, әдеп деген нәрсе сияқты. Өйткені ол жалпы қазақылыққа ұшы, қазақ менталитетіне тән емес нәрсе деп оның барлығы. Аборт жасау жаңағы басқасы жаңағы ажырасу деп отырмыз жаңағы орын жатқан мәселелер. Шешудің жолы сол көп. Жалпы енді осы мәселеге қатысты жаңағы қыздар құқығына қатысты бір тілшілеріміз дайындаған бейнебаян бар, соған назар салсақ. Жақында ғана еліміздегі феминистік ұйымдар қыздар коалициясын құру жөнінде шешімге келді. Қоғамдық ұйым мүшелері кәмелетке толмаған қыздардың құқығы аяқ асты болуда. Қыз балалар күш қолдану, жыныстық, психологиялық және экономикалық зорлық-зомбылықтан зардап шегуде деп дабыл қақты. Мәселен, күштеп ерте некелестіру кейде қыз балалардың өз-өзіне қол салып, өмірмен қош айтысуына түрткі болып жатады. ЮНИСЕФ балалар қорының мәліметінше, Қазақстан 15 пен 19 аралығындағы қыздардың суицидке шалдығы көрсеткіші жағынан ТМД, орталық және шығыс Европа елдерінен бірінші орынға шығып отыр. Елімізде кәмелет жасқа толмаған 2 миллионға жуық қыздар болатын болса, солардың бүгінгі таңдағы құқықтарының қорғалуына келетін болсақ, яғни бұл жерде өзекті мәселелер де баршылық. Ең алдымен бізде мына ЮНЕСКО-ның дабыл қағуы бойынша осы кәмелет жасқа толмаған қыз балалардың 5%, яғни ерте тұрмысқа шығады екен. Десе де әйелдердің құқығы онсыз да қорғалуда. Қайта гендерлік саясат деген батыстың көз қарасынан айығымыз керек деген де пікірлер бар. Жалпы осындай
түрлі ұйымдардың жұмысы қағаз жүзінде қалып қояды деген сенімсіздік те басым болып тұр. Қазірмен барынша бір 40%-ға ризамын. Қалған 60%-ы көз бояушылық. Енді әрине қорғалатын шығар, бірақ менің іше әйелдер өздерін қорғау керек. Өздерін намыстарын оятып, ешкім кездерін жүрінспеу керек. Алуда деңгей жаман емес, мен ойлайым, бұрынғыдай жаңа қанандай әлгі ескі кездегі дейміз, қазір барлық әйелдердің өзінің қолдарында ғой. Барлық құқы өздерінің қолдарында. Не істейін бізді де өздері біледі. Әлгі сайлауға да қатысалады, үкімет басына да бара алады. Айтып жатыр ғой Баян Есентаева. Мен әйелдердің стерва болғанын қалаймын дейді. Жұрттың бәрі стерва болып қойса, баланы кім тауады? Ол суицид көбейіп кетті деген бе? Мысалы суицидтің қандай бір туған не себеп, нендей себептер болып жатыр екен? Иә, өкінішке орай елімізде осы мәселе де бар. Осы мәселеміз де бар. Мысалы, ЮНИСЕФтің зерттеуі бойынша біздің Қазақстан қазір осы бірінші орында. Иә, бірінші орында. 15 пен 19 жас аралығында қыздардың арасында бірінші орында екеміз 24 мемлекеттің арасында. Бұл зерттеу бойынша біз өзіміз өз тарапымыздан осы біздің институтымыз бірнеше әлеуметтік зерттеу өткіздік, психологиялық зерттеу өткіздік, өзіміз психолог маманы бола тұра, балалар психологы. Сондықтан да бүкіл сол зерттеуіміз нәтижесі былай, негізгі себептер бірнеше себеп бар. Ал ең бірінші орында